Сегодня попробуем задавать вопросы. Сұрақтар. Вопросы. Сіз қайда тұрасыз? Где вы живете? Сіз қайда тұрасыз? Сен қайда тұрасың? Где ты живешь? Сен қайда тұрасың? Сіздің атыңыз кім? Как вас зовут? Сіздің атыңыз кім? Бұл кім? Кто это? Бұл кім? Бұл кімге? Для кого это? Бұл кімге? Бұл кімдікі? Чье это? Бұл кімдікі? Сіз кіммен сөйлесіп тұрсыз? С кем вы разговариваете? Сіз кіммен сөйлесіп тұрсыз? Не болып қалды? Что случилось? Не болып қалды? Не жаңалық бар? Что нового? Не жаңалық бар?